сәлеметсіңдер ме балалар математика сабағын бастаймыз бүгінгі сабақтың тақырыбы дөңгелек сандарды қосамыз және азайтамыз сен бүгінгі сабақта дөңгелек сандарды қосуды және азайтуды үйренесің дөңгелек сандарды қосу тәсілі 10 мен жиырманың қосындысын табу үшін бір ондыққа екі ондықты қосамыз үш ондық шығады үш ондық дегеніміз отыз дөңгелек сандарды азайту тәсілі отыз бен онды азайту үшін үш ондықтан бір ондықты азайтамыз екі ондық шығады екі ондық дегеніміз жиырма үлгіні пайдалана отырып енді өзін шығарып көр жиырма мен отыздың қосындысын табу үшін екі ондыққа үш ондықты қосамыз бес ондық шығады бес ондық дегеніміз елу ал енді балалар қалған өрнектерді үлгіні пайдаланып шығарып көріңдер мен сіздерге сенімдімін қане балалар енді тексеріп көрейік. 20 мен 30-дың қосындысын табу үшін 2 ондыққа 3 ондықты қосамыз. 5 ондық шығады. 5 ондық дегеніміз 50. 40 пен 30-дың қосындысын табу үшін 4 ондық пен 3 ондықты қосамыз. 7 ондық шығады. 7 ондық дегеніміз жетпіс жетпіс пен жиырманың айырмасын табу үшін жеті ондықтан екі ондықты азайтамыз бес ондық шығады бес ондық дегеніміз елу тоқсан мен алпыстың айырмасын табу үшін тоғыз ондықтан алты ондықты азайтамыз үш ондық шығады үш ондық дегеніміз отыз жарайсыңдар балалар бұл тапсырманы да орындап шықтыңдар келесі тапсырма есепті шығар спорт жарысына жиырма ұл және он қыз қатысты жарысқа барлығы неше бала қатысты ойланып көріңдерші енді тексеріп көрейік жарысқа қатысқан балалардың санын білу үшін ұлдардың санына қыздардың санын қосу керек яғни 20 мен 10-ның қосындысын табамыз 20 мен 10-ның қосындысы 30-ға тен жауабы жарысқа барлығы 30 бала қатысты балалар сендер бүгінгі сабақта дөңгелек сандарды қосуды және азайтуды үйрендіңдер сабаққа белсенді қатыстыңдар жарайсыңдар келесі кездескенше сау болыңыздар